Менің арым таза. Маған жалған жала жауда. Олар менен 5 миллион теңге берсең, істі жабатынын айтты. Бірақ мен заңсыз әрекетке бармайтынымды, арымның таза екенін, ақша бермейтінімді айттым. Сіздер ме, халқым? Мен мына сөйлеп отырған сержантты бірінші рет көріп отырмын. Бұл сержантты видеодан ғана көрдім. Бұл сержант жалған айтып, біз жаққа өтірік жала жауып отыр. Жала жауып отыр, 5 миллион, 5 миллион сұрады деп. Бұл сержантты өмірімде көрген емеспін. Біз жақтан еш уақытта, ешқашан да 5 миллион сұраған емеспіз, айтылуы да мүмкін емес. Бұл сержант не себептен біз жаққа жала жабады? Бұл сержантты тек қана видеодан көріп отырмын бірінші рет. Менің ойымша, бұл солдатты қорқытып, үркітіп, жәбірлеп, мойнына мойындатқан сияқты бұлар. Кім нетті сені? Сайланов Айдын. А? Сайланов Айдын деген темір. Қалай? Темірмен ұрды, Сайланов Айдын деген. Темірланов Айдын? Сайланұлы. Сайланұлы. Иә.